Қайырлы күн, қадірменді теледидар көрермендері. Жетісу телеарнасында әдеттегідей тікелей эфирде дәрігер кеңес хабарын бастаймыз. Біздің хабарымыз тікелей эфирде байланыста болғандықтан, мен сіздерге байланыс телефондарыңызды естеріңізге салып өткім келеді. 8-72-82-40-17-57 бұл студия телефонның номері. Ал егер WhatsApp-қа жазып сұрақтарымызды береміз десеңіздер, онда 8-747-75-61, керісінше 8-74-77-56-81-61 WhatsApp-қа номеріне шығуларыңызға болады. Енді біз бүгін студиямызға арнайы Талдықорған қалалық номер 2-ші емхананың педиатр дәрігерін шақырып отырмыз. Дәрігеріміз Жұмағазиева Ақбота Қамбарбекқызы. Ақбота Қамбарбекқызы, енді мынау тығыз уақытта өздеріңіз қазір күнделікті жаңағы дәрігерлік қабылдау жасап жатсаңыздар да, біз кезектен сізді шақырып отырмыз, оған айып етпеңіз, өйткені біздің көрермендерімізге де сұрақтары бар, сондықтан біз телеарна арқылы да дәрігерлік кеңес беруді жөн көріп отырмыз. Енді өзіңіз білесіз, қазір Қазақстанда мынау дәрі-дәрмек өте тапшы болып жатыр. Стационарларда да бірі табылып жатса, екіншісі табылмай жатыр. Дәріханаларында өзінде де біраз осындай жағдай болып жатыр. Сондықтан енді сабылысып жүрген халық жаңа науқастар дәрі іздеп. Енді соның ішінде біз антибиотик мәселесіне тоқталғымыз келіп отыр бүгін. Өйткені көп науқастар алғашқы күннен бастап осы жұқпаны жұқтырған коронавирус деп жатырмыз, оның созылмалы түрді пневмониялық жұқпаға жұқтырған адамдардың көбі қарамай, мысалы антибиотикті қолына тиген тапқан антибиотикті ішіп жатыр. Осы дұрыс па мысалы? Сіз өзіңіз осы антибиотик мәселесіне кішкене толығырақ тоқталып, оны қалай ішу керек, қандай жағдайда, сол туралы айтып өтсеңіз. Құрметті көрермендер, мына бастама өте жақсы деп ойлаймын. Мен қазіргі кезде бұқаралық ақпарат құралдары арқылы халыққа дұрыс ақпарат беру, дұрыс жеткізе беру тек қана мамандардың аузынан, кеңесінен болу қажет деп ойлаймын. Себебі қазіргі өзімізге белгілі сарафанное радио дейді ғой, халықтың біріне бірі айтып, мынаны ішу керек, мынаны ішу керек деген жағдай өте көп. Бұл өте дұрыс келіп жатыр. Өте дұрыс емес. Фейсбукта мынау желілер арқылы маған мынау көмектесті, осыны ішіп көрсең де, мына антибиотикті іш деп. Осы орайда айтқым келеді, қазір барлық халық, жастар соның ішінде сауатты, көздері ашық, қолдарында барлығында ғаламтар жүйесі бәрін оқып көріп отыр. 15 шілдеде Денсаулық сақтау министрлігі тарапынан 10 баспа шығарылды клиникалық протокол. Яғни осы коронавирусты жұқпасын емдеудің клиникалық протоколы. Ол жерде кәдімгі мысалы министрдің, Денсаулық сақтау министрінің Қазақстандағы қол қойылған заңды түрде. Иә, 10 баспа дегеніміз не деген сөз? Бұл 10 рет түзетілу, енгізіліп, қарастырылып, шығарылып отырған нақты қазіргі таңдағы емдеу тактикасы деген сөз. Айта кетерім, осы протоколдың ішінде антибиотик туралы бірде бір қабылдау туралы сөз жоқ. Яғни қазіргі кезде халықтың арасында өз бетінше дәріханаларға барып, ол жерде жаңағы қолдан ажиотаж, байбалам салып, кезекті шағы көп күттіріп, яғни дистанция сақтаңдар, карантинді сақтаңдар дейді, бірақ өзіміз соны бұзып жатырмыз былайынша айтқан кезде. Оны дәрігер барып антибиотик алып ішіңіз деп жатқан жоқ қой. Халықтың өзіне өзі көршісіне нұсқау жасап жатыр өздерін өздері. Нұсқау беріп өздері алдын ала сақтанайын, қорғайын деп барлығына жан керек жасалып жатқан жұмыс. Сол үшін антибиотикті қабылдау коронавирусты жұқпа кезінде, оның ішінде оның алғашқы белгілері пайда болғанда гриппоподобный түрі дейді, тұмау тәрізді, мүлдем болмайды. Антибиотикті қабылдау кез келген ауруда, коронавирусты ауруда ғана емес, кез келген ауруда тек қана дәрігердің тағайындауымен жасалынады. Себебі қазіргі кезде антибиотиктің түрлері өте көп.
оның шығару формалары өте көп. Антибиотиктің әсер ету деңгейі, сатысы, оның биотиімділігі, бұның барлығы тек қана дәрігердің сізге, сіздің ағзаңызға, сіздің қазіргі таңда болып жатқан аурудың кезеңіне байланысты таңдауы арқылы тағайындалу керек. Сол үшін бұл бір құлақ қағыс ретінде айтқым келеді. Кез келген жүрген жеріңізде біліп жүрсеңіз, аурудың бастапқы белгісінде антибиотик қабылдамаңыздар. Тек қана дәрігердің көмегіне жүгініңіздер, сол арқылы ғана антибиотик қабылдауды бастаңыздар. Оның антибиотик қабылдаудың өзінің көрсеткіштері болады. Қай жағдайда қабылдау керек? Соны дәлірек айтып беріңізші. Мысалы, қай кезде антибиотик қабылдауға болады? Ол тек қана клиникалық тексеру арқылы. Мысалы, жалпы қан анализін аламыз, науқас 3 күн немесе 5 күн температура дейік науқаста. Бұл оған дейін жаңағы сұйықтық ішті, вирусқа қарсы препарат тағайындады, симптоматикалық ем жасалды, дәрігерге барды, дәрігер жалпы қан анализін тағайындайды. Жалпы қан анализінде өзіміз білетін көрсеткіштер бар. Нейтрофил, лейкоциттің көбеюі, сояның көбеюі деген сияқты осындай көрсеткіштер болған кезде, немесе науқастық жалпы қараған кезде, екінші бактериалды инфекцияның қосылғанын көрсек. Себебі антибиотик деген сөздің өзін қарасаңыз, латын тілінен аударған анти қарсы, биотик микробқа қарсы препарат. Ал коронавирус... Бактериалды, бактерияға қарсы, микробқа қарсы препарат. Ал коронавирус бұл бізде вирусты инфекция. Яғни вирусты инфекцияға қарсы антибактериалды препараттың әсері жоқ. Себебі ол жерде әсер ету механизмі екі түрлі. Вирустың клеткасы бір бөлек, бактерияның клеткасы бір бөлек. Жаңағы айтқан жалпы қан анализі арқылы немесе тағы қосымша зерттеулер, дәрігер науқастан екіншілік бактериалды инфекцияның белгісін көрсе, мысалы балада жалпы тұмау белгілеріне қоса фарингит, гайморит, синусит, атит, яғни іріңді бір процесс қосылса, осы кезде тағайындауға көрсеткіш бар, антибиотик тағайындауға, үлкендерге де балаларға да. Немесе жаңағы инструменталды тексеру, оған жататын кеуде клеткасының рентгенографиясы, өкпенің компьютерлі томографиясы, сол кезде біз өкпенің төменгі тыныс жолдарының қабынуы, бронхит, пневмония белгілерін көрсек, ол кезде антибиотик тағайындауға көрсеткіш болады. Ал енді некеліктен қазір басталып осы коронавирустың жұқпалары басталған күннен бастап алдын ала елдер байбалам салып осы антибиотиктер салып жатыр мысалы. Үйден алып жатқандар да бар мысалы. Енді солардың ішінде мысалы қазір енді жасыратын жоқ мысалы мынау дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымыдан да дәрігерлер айтып жатыр. Бұл қазіргі кезде мысалы осы антибиотикті көп сала беретін болса, адамдардың ағзасында мысалы антибиотикке деген төзімділік пайда болады деп. Онда басқа антибиотик сала берсе, ол адамның төзімділігі жоғалаттағы, одан кейін басқа дәрі алмауы мүмкін. Ол да дұрыс, рас қой. Ол өте дұрыс. Антибиотикті қолдануда бір ерекшелігі айта кететін, жаңағы сіз айтып атыс қой, бейберекетсіз, тағайындаусыз, бақылаусыз, бесконтрольный антибиотикті қабылдау, ол үлкен асқынуларға әкеледі. Себебі кез келген заттың екі жағы бар, оң жақ, сол жақ. Жақсы жағы, жаман жағы. Антибиотиктердің жаман жағы бар. Жоқ емес. Кез келген көрсеткіштер, қарсы көрсетілімділері антибиотикті қабылдағаннан пайда болатын жағымсыз әсерлері. Кез келген антибактериалды препараттың аннотациясын алып қарасаңыз, ол айдай анық сізге көрсетіп жазылып тұрады. Мынандай жағдайда мынандай болады деп. Енді қазіргі кезде халықтың арасында мынандай түсінік, барлық диагноздың бір емі антибиотик болды ғой қазір бізде. Былай шындап айтқан кезде. Сол үшін жаңағы тез емделем, тез жұрттан бұрын емделіп шығам, асқыны болмайды деп алдын алу антибиотика профилактика дейді немесе ретінде қолдану өте мүлдем қате ұғым. Антибиотика профилактика деген медицинада бар. Ол қай кезде алдын ала біз антибиотик береміз. Егер науқас үлкен бір операцияға дайындалып жатса, алдын ала антибиотик беріледі. Жоспарлы түрде. Мысалы, мен балаларды айта кетейін. Балаларда қай кезде біз алдын ала антибиотик береміз? Мысалы, естеріңізде болса, менингит жұқпасымен жаңа өршу кезеңдері болды. Менингит жұқпасымен қатынаста болған балаға
ауырсын, ауырмасын, клиникасы болсын болмасын, біз антибиотик тағайындаймыз. Яғни бұл антибиотика профилактика деген осы жерде айтылады. Ал бірақ коронавирусты жұқпа кезінде профилактика ретінде оны алдын алу үші өте дұрыс емес. Бұл ұғымнан кету керек. Бұл жерде менімше былай ғой деймін, біздің тұрғындар, халық, мынау жаппай мына індет басталғаннан кейін вирусты жаңағы вирусты жұқпа менен бактериалық жұқпа екеуінің айырмашылығын білмей, бұлар бас салып сол коронавирусты біз осымен ғана емдейміз деген түсінік пайда болды. Ал енді біз бүгін сізді арнайы шақырдық, қолыңызда жаңағы антибиотиктерді алып келдіңіз, мысалы бірнеше түрін. Соған кішкене аннотация дейміз ғой, мысалы сол туралы мағлұмат беріп өтіңізші. Мысалы халық көп пайдаланып жүрген дәрілердің бірнешеуісінің қолыңызда екен. Мен жаңа байқадым, соған толықталып, тіпті көрсетіп, мынаны қандай ол кезде ішу керек, және қандай уақытта дәрігер оны жаңағы тағайындау керек емге. Сол туралы айтып өтіңізші. Так, мен сіздерге айтайын дегенім, жаңағы мүмкін халық арасында дұрыс түсініспеушілік пайда болады, үй жағдайында қолдануға болмайды. Неге біз үйде қабылдап жатырық қой, дәрігер бізге тағайындайды ғой деген. Ол дұрыс, қазіргі бізде жаңағы жұмыс жасау жүйеміз, мобильді бригадалар бар. Әрбір емханада, яғни кезекші дәрігер науқас шақырту шақырса, міндетті түрде үйіне барып қарап, науқасқа емхана тарапынан күндізгі стационар ашып, үй жағдайында қажет болса антибактериалды ем тағайындайды. Мен қазір тек қана өзім жұмыс істейтін мекеме тарапынан балалар емханасының ішінде қолымызда бар күндізгі стационарда жүргізіп ем жасап жатқан антибактериалды препараттар туралы жалпы айтып кеткім келеді. Себебі халық ертең мынаны көріп, бар мынау бар екен деп бәрі жетіп келіп жатса, ол да кішкене түсініспеушілік болады. Алдын ала ескертемін дейсіз. Иә, алдын ала. Себебі халықтың алдына шығып тұрғасын, әрбір сөзімізге жауаптымыз ғой. Және тағы бір айтатын, бұл жерде мен жалпы халық арасында қолданып жүрген антибиотиктер туралы дәрігердің тағайындауынсыз. Барлығымыз білеміз, қазір жиі қолданып жүрген, мысалы мынау Zitmax препараты. Оның аналогы азитромицин дейді басқаша. Бұның атаулары өте көп. Зиторок, азиторо, сумамок, сумамет деген. Яғни бұл жаңағы препаратты өндіруші фирманың атауына байланысты. Негізгі заты құрамы бір болып келеді. Азитромицин деген. Мына жерде менің әкеліп тұрған балаларға арналған дозасы, мысалы Zitmax, азитромицин көбінесе сұранысқа ие болды. Азитромицин препараты өте жақсы білемін. Бұл препараттың ерекшелігі болғанда антибиотик тарапынан өте кең спектрлі антибиотик, яғни спектрі кең деген, бұны біз тыныс алу жүйесінің ауруларында, несеп жүйесінің ауруларында, тері жүйесінің ауруларында, іріңді тері ауруларында, яғни көрсетілімі өте көп. Пайдалануға болады. Пайдалануға болады. Дәрігердің тағайындауымен мөлшері міндетті түрде, әсіресе балаларға дәрігер баланың салмағына қарай есептеп береді. Ұзақтығын, ішу қабылдау ұзақтығын, қабылдау уақытын, және бұл дәрімен бірге қандай препарат қосып ішу керек, міндетті түрде дәрігердің тағайындалуымен жүргізілу керек. Мынау айтылған бір топтағы, мысалы макролид тобындағы препарат азитромицин көп қолданысқа ие болып жүрген. Бұл сонда қақырықты шығаратын? Жоқ, бұл қақырықты шығаратын препарат емес. Антибиотик деп мен айттым бағана, бактерияға қарсы препарат. Бұл препараттың әсері бактерия статикалық дейді, немесе бактерияның өсуін тоқтататын препарат. Антибиотиктер себебі екіге бөлінеді. Бактерия циттік, жаңа бактерияны тікелей барып клеткасын өлтіреді. Бактерия статикалық, яғни ол вирустың өсуін тоқтатады. Мына препарат бактериостатикалық препараттың қатарына жатады. Так, келесі тағы бір препаратты айтқым келеді. Бұл көбінесе балаларға біз өте жиі қолданамыз. Амосин препараты. Бұл да менің қолымдағы тек қана емхана тарапынан бар препарат. Атауы өте көп мына препараттың. Пенициллин қатарындағы амоксициллин, флемаксин, амоксиклав өте көп атауы. Яғни бұл ең төмен сатыдағы антибактериалды препарат. Балаларға өте көп қолданамыз, ересектерге қарағанда балаларға. Жеңіл тұрды. Жеңіл антибиотиктің өте жеңіл ауыр деген болмайды, төменгі сатыдағы. Себебі балалар стерилді, ауырған кезде біз балаларға ең жоғары сатыдағы антибиотикті бастамаймыз. Төменгі сатыдан бастап жағдайына қарай көреміз. Себебі мен қазір балаға ең жоғары сатыдағы антибиотикті тағайындасам, стерилді балаға, ертең ол балаға мен антибиотик таңдау қиын болады, иә маған.
Тағы бір препарат айтқым келеді. Мына жерде Мегасеф дейді таблеткасы. Және зинат деген сұйықтық түрі балаларға көбінесе ыңғайлы, шығару формалары әртүрлі ғой, суспензия, гранула, таблетка түрінде. Бұл да цифураксим, мынау Мегасеф, бұл да цифураксим, бір қатардағы антибиотик. Мына жерде тек таблетка түрінде, суспензия түрінде балаларға қолдануға ыңғайлы болу үшін. Көбінесе қазіргі кезде, енді мен клиницист емеспін, стационарда жұмыс жасамаймын, стационарда қолданып жатқан осы цефаласпарин қатарындағы антибиотиктер. Ал енді осы жерде ақбота, сіз толығырақ мағлұмат беріп жатырсыз. Жалпы антибиотиктің адамның ағзасына зияны да болады ма? Әрине, зияны бар. Осы жерде тоқтау өтсеңіз, қандай ауруларға зияны көп болады. Сондықтан, мысалы, тағайындағанда оны мөлшерден тыс, көп, немесе аз пайдаланған кезде қандай побочный дейді ғой, көрсетілімдер болады, мысалы, кері көрсетілімдері. Соған тоқталыңызшы. Так, ең бірінші бастайық, антибиотиктер, мен бағана жоғарыда айтып кеттім, бірнеше түрлері бар, соның ішінде нефротоксикалық, ототоксикалық әсер береді. Яғни, қара сөзбен айтқанда, ототоксикалық құлаққа өтті әсер етеді, нефротоксикалық бүйретке өтті әсер етеді, гепатотоксикалық бауырға өтті әсер ететін антибиотик қатарлары бар. Ол, мысалы, көбінесе тетрациклин қатарындағы антибиотиктар, бұл препараттарды қазіргі кезде медицинада қолдануы да бар, жоқ емес, бірақ өте сирек, себебі бұл препараттардың жаңаға айтылған өтті әсері өте жоғары. Екіншіден айтарым, жағымсыз әсерлері. Жағымсыз әсерлері көбінесе жиі кездесетін, сирек кездесетін, өте сирек кездесетін деп бөлінеді. Жиі кездесетін жағымсыз әсері бұл ас қорыту жолынан болатын сұйық дәрет немесе диарея дейді. Іш ауру, бас айналу, құсу, яғни бұл препараттың ішек микрофлорасын бұзу арқылы пайда болатын диспепсиялық белгілер. Екінші, аллергиялық тері аурулары, қышыма, есек жем, аллергиялық крапивница деп айтады, квинке ісігі пайда болады, яғни препаратты қабылдау арқылы іштен болған аллергия сыртқа теріге көрініс береді. Сыртқа шығады, бөртпе түрінде. Сирек кездесетін асқынулары бұл көбінесе бауыр, жүрек, яғни жүйелі түрде әрбір мүшеге әсер етеді. Себебі антибиотикті тағайындауда әсіресе ересектерде және балаларда көрсетілімдері болады. Мысалы, ол науқас бұл антибиотикті қабылдауға созылмалы өкпе немесе созылмалы бүйрек бауыр ауру болса, бұл антибиотикті біз тағайындасақ, одан да біз жағдайын нашарлатып, төмендетіп аламыз деген қауіп бар. Енді келесі бір айтарым, бұл антибиотиктердің, жаңа сіз айтқан, дозасы, мөлшері дейді ғой, мөлшері ересектерде жеңіл есептеу. Алан, салмағын есептеп қажет емес, балаларда салмаққа міндетті түрде жалпы бізде көрсетілген сан цифра бар, мынадан мынадай беру керек деген. Бірақ оның өзі баланың сол кезеңдегі ауру жағдайына байланысты тағайындалады. Ұзақтығы көбінесе антибиотиктерде 5-7 тәулікке дейін созылады. Антибиотикті мөлшерінен аз беріп қойсақ, бұл зиян. Антибиотикті мөлшерінен көп берсек, зиян. Аз беріп қойсақ, қай кезде зиян? Біз керісінше жаңағы бактерияларға антибиотиктің мөлшерін аз беру арқылы қолайлы жағдай жасаймыз. Антибактерияның питаниесі дейді, қоректенуіне жағдай жасаймыз. Немесе антибиотик дұрыс тағайындамау арқылы, мысалы бағана айтып кеттік, антибиотика профилактика дейді, ол антибиотикке организмде төзімділік пайда болады. Келесі жолы сіз сол антибиотикті тағайындаған кезде әсер етпейді, сізге қайтадан басқа антибиотик таңдауға тура келеді. Ұзақтығы 5-7 күн, кейбір жағдайлар науқастың ауруына байланысты созылуы мүмкін, 10 күн, 14 тәулікке дейін. Міндетті түрде қатан қадағалау керек уақытын, дозасын. Осы жерде, ақбота, мысалы, қазіргі уақытта көп адамдарға дәрді карантин кезі, мысалы, көп, мысалы, стационарлардың көбі ауруханалар жұмыс жасаватқан жоқ, кейбір емханаларда жабық қазір. Енді осы орайда, мысалы, тегін дәрілік көмек алатын адамдардың. Бұны қайдан алу керек? Мысалы, тегін бұрындары беріп жүрді ғой, қазір соң қандай адамдарға бөлінеді тегін дәрілер?
және қалай алу керек? Бұл орайда жаңа жоғарыда айтып кеткен, қазіргі кезде әрбір емханада мобильді бригадалар жұмыс жасайды. Бұл мобильді бригаданың негізгі жұмыс мақсаты ауруханаға неғұрлым науқастың аз түсуін қамтамасыз ету, яғни аурудың бастапқы кезінде анықтап, үй жағдайында емдеу. Жеңіл түрлерін ауыр түрге жеткізбеу, аппаратқа жеткізбеу науқасты. Дәрігер үйге шақырту жасасаңыз, сізде шынымен коронавирус жұқпасына немесе басқа да бір ауру белгілері болса, дәрігер егер сізге күндізгі стационар, үйде стационар ашу керек деп шешім қабылдаса, сол кезде сіз тегін дәрі-дәрмек ала аласыз. Емханада бар ГОМП дейді ғой, біздің жаңағы мемлекет тарапынан берілетін тегін дәрі-дәрмек тізімінде қай препарат бар, соны ала аласыз. Үйден емделуге болады. Дәріханадаға сабылып дәрі іздемейсіз. Бірақ көрсетілім бойынша барлығы ауырмай, бізде мынандай жағдайлар болды, ауырмай келіп маған дәрі беріңізші деген. Олай болмайды ғой, тек қана көрсеткіш бойынша берілу керек қой. Балаларда міндетті түрде дәрі-дәрмек тегін. Егер сол кезеңде емхананың қорында жаңағы тегін дәрі-дәрмек қамтамасыз етілген болса, балаларда да сондай жағдай, күндізгі стационар, үй жағдайында стационар ашу арқылы балаға тегін дәрі-дәрмек беріледі. Шағыммен келсе, сау балаға емес. Сол кезде ғана береді. Ал енді соңғы кезде, мысалы, жаппай, мына өзіңіз білесіз, мына тұмау емес, мынау двухсторонный пневмония деп атырмыз ғой, екі жақты өкпесі қабынғандар. Соларға, сондай науқастарға мынау дексаметазон дәрісін пайдаланып жатыр көбі. Бас салып тіпті үйден де емделіп жатып, осы дексаметазонды алып, бұл гормональдық препарат қой өзі, соны пайдалануды жөн көріп отыр мысалы. Сол дұрыс па? Және бұның мысалы өкпе қабынуына, енді ол түсінікті ғой, әсер ететін қарсы препарат. Қандай жағдайда пайдалану керек? Так, дексаметазон препараты немесе басқаша преднизолон деп айтылады. Гормональды стероидты гормональды қабынуға қарсы препарат. Бұл препарат клиникалық протоколда бар, көрсетілген, бірақ үй жағдайында емес. Үй жағдайында пайдалану болмайды. Гриппоподобный тұмау тәрізді түрінде емес, жеңіл формасында емес, тек қана стационарлы жағдайда препарат қолданысқа ие. Үй жағдайында өз бетіңізше барып алып, сіз дексаметазон болмайды. Және дәріханаларға да айтқым келеді, тек қана дәрігердің рецептімен ғана берсе тағайындауды. Оның ішінде дексаметазон ол гормональды препарат берілмеу керек, рецептсіз. Оны өте-мөте үлкен байқылауда болу керек дейсіз ғой. Ал енді жасыратын жоқ, қазір біз екінің бірі, мысалы, дәрігер іздеген халық. Ауруханада орын жоқ. Жедел жәрдем келмейді, жету қиын, үйде үй жағдайында дәрігерді шақырып, таныс арқылы айту не жасап, бізге бір жақсы дәрігер болса екен, үйге келіп науқасымыз. Сол кез келген дәрігерлер, мысалы, өздерінің жаңағы назначениесі дейді ғой, соны жасап емдеп жатыр. Осы дұрыс па мысалы? Оған кім жауап ертең бір жағдай болып жатса мысалы? Дәрігерлер үй жағдайында бар, мысалы, таныс арқылы терапевт болсын, басқа да пульменолог болсын, келіп шақырып алып, үйден дәрі-дәрмек беріп, назначение жасап отыр. Осы дұрыс деп ойлайсыз ба? Кез келген WhatsApp желісі арқылы ем жасау дұрыс емес. Кез келген бір дәрігердің айтқанын, егер сіз, ол сіздің емдеуші дәрігеріңіз болса, немесе участкелік дәрігеріңіз болса, немесе үнемі барып сол дәрігерден ем алып жүретін адамыңыз болса, әрине болады. Бірақ ана стоматолог дәрігер айтты екен деп, көз дәрігер айтты екен деп, кез келген препаратты алып, қолдана берген дұрыс емес. Бірақ бұл жерде айта кететін бір жағдай бар. Коронавирус жұқпасын пандемия ретінде қарастырып отыр қой, күреске дәрігерлерді тыңдамайды. Себебі дәрігер деген жалпы атау, сіз бұл жұқпа туралы білуіңіз керек, ақпарат емдеу білуіңіз керек, сауатыңыз болу керек. Егер білсеңіз, онда халыққа дұрыс ақпарат беріңіз, дұрыс ем жасаңыз, онда сізге ешкім жоқ демейді. Себебі сіз науқасқа ем жасау арқылы сіз өзіңіз жауапкершілік аласыз сол науқастың сауығынуына. Ары қарай емнің соңына дейін сіздің мойныңызда, былайынша айтқанда. Ал мен ойлаймын, дәрігерлер
жай ғана жазып бере салып, ойына келген жазы салу. Өте, әрине, мен тарапынан мысалы, ол өте ауыр, өте жауапты нәрсе. Ал енді қазір карантин кезі, өзіңіз педиатрсыз, мынау екпе жұмыс қалай жа, вакцинация қалай жүргізіліп жатыр? Көп адамдар мысалы айтып жатыр, карантин кезінде біз балаларымызды апаруға, жаңа туған нәрестені шақалақты неге апаруға, бір ай, екі айда ауруханаға апаруға қорқамыз, ем дом алу деген сияқты мысалы, вакцина осы дұрыс па? Өте жақсы тақырыпты қозғадыңыз. Карантин жағдайы болса да, иммунопрофилактика, яғни вакцина жүргізу, екпені жүргізу, жүктілікті қадағалау, стоматологиялық көмек, шұғыл көмектер ешқашан тоқтатылған емес. Бұл бізге келген жаға бұйрықта да бар. Бұйрықта да бар. Барлық жерде жазылған, екпе тоқтатылған жоқ. Екпе өздеріңіз білесіздер, балаларға жасайды. Балаларды жоспарлы Қазақстан Республикасының халықаралық күнтізбесіне сай шақырамыз. Бір қиын болып тұрған мәселе халықтың осы екпеге деген көзқарасы, соның ішінде қазіргі жағдайда карантин кезінде далаға шығуға қорқады, емханаға келуге қорқуы, ауырып қалу қаупінен қорқу, міне осы проблемалар болып тұр. Әйтпесе екпе жүргізіліп жатыр, ол тоқтаған жоқ. Сіздер күнделікті қабылдап жатырсыңдар? Қабылдап жатырмыз, екпе жасап отырмыз. Ол үшін емханаларда арнайы бөлек фильтрлар жасалды, бөлек есік арқылы кіргізіледі, коридор мүлдем бөлек, кабинеттер өте бөлек, қорқынышты жоқ. Керісінше, сіз балаңызға екпені жасалмау арқылы қорқыныш баланың денсаулығына қауіп төндіріп тұрсыз деп мен айтқым келеді ата-анаға. Себебі, ол екпе коронавирусқа қарсы жасалып жатқан жоқ, бірақ жалпы баланың иммунитетіне арналған екпелер ол уақытылы алыну керек. Ал енді соң кезде мысалы түрлі адам иммунитетті көтеруіміз керек деп түрлі дәрумендерді ішіп жатқан, халықты көріп жатырмыз, сау малын, қымызын ішіп жатқанын, қойдың құйрығын жеп жатқан халық енді рас, әгі сақтансан сақтаймын деген дәстүрлі. Ал енді осы жерде Д және С дәрумендеріні коронавирустан емдеуге пайдасы бар ма осы? Жалпы Д және С витаминінің дәруменінің тікелей коронавирус жұқпасын емдеуге әсері бар деп айтпаймын. Бұл дәрумендер жалпы ағзаға, жалпы иммунитетке жақсы әсер береді. Бірақ тек қана коронавирус жұқпасында емес. Сау кезінде де бұл дәрумендерді қабылдаңыз. Сізге үнемі пайдалы, ағзаға. Дәрумен қажет ағзаңызға. Жаңа бір сөзіңізді айтып өттіңіз, жүкті әйелдерде бізде бақылауда деп. Мысалы, осындай карантин кезінде, үндет кезінде жүктілік болады ма, мысалы, жас аналар жүкті болып жатса, ол қауіпті ме? Енді қазір мен оған жалпы айтпай, нақты цифра ретінде айтайын, себебі өзім аймақтық дәрігер ретінде жұмыс жасап отырмын, күнделікті халықпен көріп отырмыз. Мысалы, менің аймағымда екі анада, жүкті анада осы коронавирус жұқпасы, өзім участкімде коронавирус жұқпасы оң нәтиже берді. Жаңағы қанша айлықты? Неден шыққаннан кейін балаласын қолына алып, босанып шыққаннан кейін жаңа туған нәрестеде жаңа туған ана. Жаңа туған анада баласында таза, анасында оң нәтижелі коронавирус жұқпасымен үй жағдайына шығарылды. Анасында ешқандай симптом жоқ. Екі жағдай болды, менде өзімде. Олар 14 күнге дейін үй жағдайында бақылауда болды. Симптомсыз? Симптомсыз болды. Жалпы осы індет кезінде жүкті болу қауіпті ма аналарға? Қорқыныш мысалы. Көп адамдар, мысалы, қазір алғаш күннен бастап, бізде осы індет басталған қыстан бері бізде айтылып жатады, осылай жаңағы жүкті әйелден осындай коронавирус жұқпасы табылды, бақылауда ұстап жатырмыз деген. Соның өзі мына жүктілікті жүктілі боламыз деген жас аналардың бойында бір қорқыныш сезімі. Қорқыныш ол міндетті түрде болады. Сақтықта қорлық жоқ. Егер өзіңізді сақтай білсеңіз,
барлығын жасауға болады. Оны қорқудың қажеті жоқ. Егер барлық профилактикалық шараларды жүзеге асыратын болсаңыз, біріншіден, екіншіден мен айта кеткім келеді, өзім қатты сенемін, қолдаймын, психосоматикалық деңгейде ауруға қарсы тұру. Яғни сіз өзіңіздің санаңыз арқылы, ойыңыз арқылы жеңуге болады бұл ауруды. Іштей емделіңіз, іштей күресіңіз. Сіз ауру басталғаннан беріліп, мен ауырдым, болды, біттім, жаттым десеңіз, сіз солай боласыз. Немесе, мен ауырайын деп тұрмын деген сияқты, өзін-өзі психологиялық дайындау дейсіз. Мен де бұлай болады, ондай науқастар бар, көріп жүр қой, қанша адаммен кездесіп жүрміз. Алдын ала өздеріне диагноз қойып, сізден келіп, емді өзі сұрап тұрады, антибиотик сұрап тұрады, укол сұрап тұрады, ол дұрыс емес. Яғни адам соматикалық түрде, санасы дайын, ауруға дайын. Ал сіз онымен күресіңіз, қарсы тұрыңыз, өзіңізді дайындаңыз соған қарсы. Сол кезде сізде барлық жақсы болу керек. Сенім, ішкі сенім. Позитивті болу керек. Міндетті түрде позитив болу керек. Кез келген жағдайда негативті алып тастау керек. Менің ойымша, осындай кезде, індет кезінде, карантин кезінде жалпы бір адамдар болады ғой, психологиялық пессимизм бойында бар. Сондай адамдар тез бой беретін, осы аурудан кейін ауруға тез шалдығам деп өздерін-өздері ауру шақырып алады ғой, қазақша айтқанда. Сосын мен бір балаларда қызық ерекшелік айтқым келетін, анасына өте көп байланысты баланың ауруы. Анасының психосоматикасына байланысты. Балан, ауырған баланы анасы, ой, дымда қылмайды, жақсы өп кетеді, наны берем десе, болды, ол балаға ештеме болмайды. Сіз жазып беріңіз леченияны, енді болды осыны ішкізем, болды балада бәрі жақсы. Кейбір ата-ана болады енді. Анаға мен айтам, сіздің настроеңіз балаға деген, дұрыс болса, бізде бәрі жақсы болады. Алдын ала ойлап қажет емес, жамандық шақырып қажет емес. Кейбір тараптар болады, дәрігерге деген сенімсіздік, жасап жатқан еміне сенімсіздік, барып басқа дәрігерді іздейді. Осы дұрыс емес. Бір дәрігер таңдадыңыз, соңына дейін емделіп шығуға тырысыңыз. Яғни психосоматикалық деңгейде әр адам өзімен жұмыс жасау керек, ол өз санасымен жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Ақбота Қамбарбекқызы, сізге көп рахмет. Біздің уақытымыз тәмамдалды. Енді мен ойлаймын, сіздің мынандай жақсы әңгімеңізден кейін біздің көрермендеріміз, әсіресе жас аналар, жүкті боламын деп жүрген аналар, немесе тұрғындарымыз өздеріне бір пайдалы кеңес алды деп ойлаймын. Сондықтан сіздің жұмысыңызға табыс тілеймін. Әр уақытта аман болайық, деніміз сау болсын. Бұл індеттен аман есен шығатын күн болатын жар деп ойлаймын. Сондықтан бәріміз тек жақсылықта кездесейік. Қадірменді теледидар көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Бүгін біздің студияда қонақта болған Талдықорған қалалық номер 2-ші емхананың педиатр дәрігері Ақбота Қамбарбекқызы. Эфирде келесі кездескенше сау болыңыздар.